Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өзбек халқының өте дәмді, тойымды, ерекше қамыр хасып деп аталатын тағамын дайындаймыз. Бұл кәдімгі әсіпке ұқсайды, бірақ қамырға оралып дайындалғандықтан қамыр әсіп деп аталған екен. Ендеше видеоның маңызды сәттерін өткізіп алмай, соңына дейін көріңіздер. Қамырын илеу үшін ыдысымызға су, 1 жұмыртқа, 1 шай қасық толы тұз салып, және де 1 ас қасықтай сұйық май құямыз. Енді барлығын жақсылап тұзы ерігенше араластырып аламыз. Ұнымыз електен өтіп дайын тұру керек. Мінекей араластырып алдық. Енді ұнның барлығын бірден салып тастамаймыз. Бірінші осылай жарты бөлігін салып, қамыр илеуді бастаймыз. Осы бірінші бөлігін біріктіріп алғаннан кейін, келесі екінші бөлігін салып, барлығын жақсылап, ешқандай ұнның артық түйіршіктері қалмайынша, ешқандай комок қалмағанша жақсылап араластырып, біркелкі қамыр илейміз. Бізде орташа тығыздықтағы қамыр иленіп шығады. Қазір июі қану барысында қамыр тағда біршама жұмсара түседі. Мінекей қамырымыз дайын. Енді пакетке салып, жарты сағатқа демалдырамыз. Арада 15 минут уақыт өткеннен кейін қамырды қайтадан бір басып қойсаңыздар болады. Енді салмасына бізге күріш қажет. Күрішті жақсылап суымыз мөлдір түске енгенше осылай жуып аламыз. Бұл тағам бізде мантыға қарағанда кішкене өзгешелеу, яғни салмасына күріш қосылады. Қазір күрішіміз қамырдың арасында піспей қалмас үшін бірінші осылай бөлек ыдысқа салып, үстінен су құйып, жартылай пісіріп аламыз. Суымыз толықтай қайнағаннан кейін газдың астын баяу етіп қойып, қақпағын жауып 15 минут пісіріп аламыз. Мінекей 15 минут өтті, күрішіміз жартылай пісіп дайын тұр. Салмасына тағы бізге пияз қажет болады. Менде көріп тұрғандарыңыздай ірі көлемдегі пияз. Сіздерде орташа болатын болса, 3-4 данасын алсаңыздар болады. Пиязды мен блендерден өткізетін боламын. Сіздер блендер болмаған жағдайда қолмен ұсақтап турап алсаңыздар болады. Мінекей блендердің ішіне ірі-ірі етіп турап салдым. Енді барлығын біркелкі болғанша жақсылап осылай езіп аламыз. Мінекей дайын. Енді бөлек бір ыдысқа фаршты саламыз. Менде сиыр етінен фарш, сіздер кез келген фаршты қоссаңыздар болады. Үстінен жаңағы езіп алған пиязымызды саламыз. Одан кейін алдын ала пісіріп дайындап қойған күрішті саламыз. Және де дәміне қарай тұз, қарабұрыш қосамыз. Тағы да өздеріңізге ұнайтын дәмдеуіш қоссаңыздар болады. Енді барлығын қолымызбен біркелкі болғанша жақсылап араластырып аламыз. Осымен біздің қамыр хасып тағамының салмасы дайын болады. Мінекей салмамыз дайын. Енді біз қамырымызды жаюға кірісеміз. Қамырымыз өте әдемі болып тынып дайын тұр. Қазір сіздерге көрсетейін. Мінекей жақсы тынған қамырдың беті тегіс, осылай кішкене жұмсақ болып келеді. Менің оқтауым кішірек болғандықтан қамырды 2 бөлікке бөліп аламын. Оқтауларыңыз үлкен болатын болса, 2-ге бөлмей-ақ бірден жайып алсаңыздар болады. Қамырды енді жайып үйреніп жүрген қыз-келіншектер үшін қамырдың жайылуын кішкене көрсетейін. Бірінші қамырымызға осылай ұн себелеп аламыз, одан кейін жұдырығымызбен осылай айналдырып отырып басып шығамыз. Сіздердің қамырларыңыздың бір тегіс және де дөңгелек болып жайылуы осы бастапқы кезде жұдырықпен басып алғандарыңызға тікелей байланысты. Мінекей осылай басып шықтық. Енді қамырымызды оқтауға орап, дәл видеода көрсетілгендей қамырдың тек қана 2 шетін ғана басамыз. Ортасын мүлдем баспаймыз. 2 шетін қатты салмақ салмай осылай басып отырып, сағат тілімен айналдырып отырып жаямыз. Сол кезде қамырларыңыздың 2 шеті қалың, ортасы жұқа болып қалмай, бір тегіс әдемі болып жайылады. Сонымен қатар қамырды жайып жатқан орнымызда бір тегіс болғаны жақсы. Сондай-ақ кейде қамырдың зуаласы үлкен болып кетсе, оқтаудан 2 шеті шығып кетіп жатады. Сол кезде дәл осы видеода көрсетілгендей 2 шетін ішке қарай қайырып, кішкене ұн себелеп оқтауға орап жая бересіздер. Ешқандай жаңағыдай 2 шеті бір-біріне жабысып қалмайды. Әдемі болып, барлық жағы бір тегіс болып жайылады. Мен өзім көбінесе қамырды осылай жаямын. Мінекей осылайша қамырымызды дәл мантыға жайған секілді қатты қалың етпей, жұқалап, әдемілеп жайып аламыз.
Құрметті көрермендер, менің видеоларым сіздерге аз да болсын пайдалы болып жатқан болса, каналымның әрі қарай жоғары деңгейде дамуына үлестеріңізді қосып, видеоға лайк басып, каналға подписаться батырмасын басып тіркеліп алыңыздар. Енді жұқалап жайып алған қамырымызды дәл мантыға кескендей кесеміз. Бірінші осылай видеодағыдай орналастырамыз, одан кейін қолымызбен өлшеп отырып осылай 4 бұрышты етіп кесеміз. Енді кесіп алған қамырларымыздың әрқайсысын осылай орналастырамыз, бірінің үстіне бірін қойып, оны да 4 бұрышты етіп кесіп шығамыз. Мінекей осылай өлшеп отырып кессеңіздер, біреуі кішкентай, біреуі үлкен болып қалмай, барлығы бірдей көлемде шығады. Мінекей осымен қамырымыз дайын, енді салмасын салып қамырымызды түйе береміз. Мінекей видеода көрсетілгендей, бірінші қамырдың шетіне салмамызды саламыз, салмасын қатты көп салудың керегі жоқ. Мінекей видеода көріп тұрғандарыңыздай, бірінші қамырдың ұшын, одан кейін екі шетін ішке қарай қайырып, ораймыз. Осымен дайын. Көргендеріңізде ешқандай қиындығы жоқ, түйілуі өте оп-оңай. Сіздерге түсінікті болу үшін тағы да бірнеше рет қайталап көрсетейін. Мінекей қамырымызға салмасын салдық, жарты ас қасықтай салдым, ұшын кіргіземіз және екі шетін ішке қайырамыз, одан кейін осылай ораймыз. Мінекей барлығын түйіп дайындап алдық. Енді пісіретін мантыварканы бірінші міндетті түрде қазір қамырларымыз жабысып қалмас үшін сұйық маймен жақсылап майлап шығамыз. Одан кейін қамыр қасыпты осылай орналастырып шығамыз. Бір-біріне қатты жабыстырып жіберудің қажеті жоқ, және де араларын қатты ашып жіберудің де керек жоқ. Осылай әдемілеп орналастырамыз, және де қамырдың беттерін тағы да сұйық маймен майлап шығамыз. Сол кезде қамыр кеуіп қалмай, жұмсақ болып піседі. Енді осы уақыт аралығында біздің суымыз қайнап тұру керек. Қайнап тұрған судың үстінен қойып, парда кәдімгі манты пісіргендей 45 минут уақыт пісіріп аламыз. Егер қақпағында тесік болатын болса, оны мата сүлгімен жауып қоямыз. Ал оған дейін тағамымыздың жанына ерекше подлив әзірлейміз. Бірінші табамызға май құйып, қызғаннан кейін жартылай сақиналап туралған бір пиязбен үккіштен өткізілген сәбізді салып қуырамыз. Бірінші пиязымызды салып, жақсылап араластырып, шамамен 2-3 минуттың көлемінде кішкене жұмсарып қызарғанша жақсылап қуырып аламыз. Мінекей видеода көрсетілгендей осылай кішкене қызара бастағаннан кейін үккіштен өткізілген бір сәбізді саламыз. Мінекей сәбізімізді салып, оны да жақсылап араластырып 2-3 минут қуырамыз. Осы сәбіз қуырылып жатқан кезде подливке дәміне қарай тұз қосамыз. Қарабұрыш қоссаңыздар да болады, және де 1,5 ас қасықтай томат қосамыз. Менде жазда өзім жапқан огонёкты салдым. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Енді қазір суын құя берсек болады. Кішкене осы подлив батып тұратындай су құямыз, және де 1-2-3 минут қана қайнатамыз. Сонымен біздің подливіміз дайын болады. Мінекей осылай орташа отта қайнап тұрса болады. Бұл қазір қамыр қасықпен жегенге өте жақсы, құр өзі құрғақ болып қалуы мүмкін. Сондықтан осылай арнайы өзінің подливін бірге әзірлеңіздер. Соңында осылай ас көктермен әсемдейміз. Осымен подливіміз дайын. Біздің қамыр қасып тағамымыз да дайын болды. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай өте әдемі, аппетитный болып пісіп тұр. Енді дайын болған тағамымызды ыдысқа салып дастарханға ұсына берсек болады. Видеода көрсетілгендей осылай әсемдеп ұсынсаңыздар, отбасыңызға сөзсіз ұнайды, және де ортасына дайындап алған подливімізді салдық. Өте дәмді, өте тойымды, ерекше тағамның бірі. Бұрын соңды бұл тағамды дайындап көрмеген болсаңыздар, міндетті түрде әзірлеп көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Мінекей соусына батырып тұрып жесеңіздер, енді өте дәмді, ерекше тағам. Сіздерге ұнады деген сенімдемін. Видеоға лайк басып, төменде пікір қалдырып, каналға подписаться батырмасын басып тіркеліп алыңыз.